жолаушыны дітеген жеріне жеткіземін деп таяқ астында қалды түркістанда такси жүргізушісін ұрып соғып оған қоса тонап кеткен бұзақылар ұсталды күдікті болған 5 адамның үшеуі қамауға алынып қалған екі күдіктіге іздеу жарияланды қалалық полиция бөліміне 102 арқылы жас жігіт хабарласып оны белгісіз адамдар ұрып соғып көлігін мініп кеткендігі туралы айтады полицейлер тез арада оқиға орнына жетіп жәбірленушіге көмектеседі жүргізуші әзер дегенде бұзақлардан қашып жақын маңдағы үйлердің біріне бас сауғалап жасырынып қалған полицейлер оқиғаның ізін суытпай ашты белгілі болғандай таксисті жол бойында тұрған жігіттер тоқтатып айтқан жеріне жеткізіп салуын және ақысын беретін болып келіскен жүргізуші оларды керек мекен жайға алып барады алайда жолаушы жігіттер айтқан жеріне жеткен соң жүргізушіні көліктен түсіріп алып жабылып ұрып соғып көліктің жүк салғышына салып алады арам пиғылды жігіттер жәбірленушінің сексен мың теңгелік ұялы телефоны мен он жеті астам ақшасын алып қойған жәбірленуші көлік тоқтаған сәтте жүк салғыштан қашып шығып бірден полиция қызметкерлеріне хабарласқан қазіргі таңда зардап шеккен азамат ауруханада жатыр сот медициналық сараптамасы тағайындалды аталған жайтқа қатысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 191-ші бабы тонау және 200-ші бабы автомобильді немесе өзге де көлік құралын жымқыру мақсатынсыз құқыққа сыйымсыз елені малу бойынша қылмыстық іс қозғалды